Ақтөбе облысының Ембі қаласында екі адам кәріз сорғы станциясында газға уланып қайтыс болды. Оқиға бүгін түс мезгілінде болған. Тағы екі адамды төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қауіпсіз аумаққа шығарып үлгерген. Қазір оларға аудандық аурухана дәрігерлері медициналық көмек көрсетіп жатыр. Жағдайлары тұрақты. Өндіріс орындағы оқыс оқиға Павлодар алюминий зауытында да тіркелді. Мұнда екі жұмысшыға сілтілік ерітінді төгіліп күйікпен ауруханаға жеткізілген. Бірінің жағдайы ауыр. Құзырлы орындар тексеруді бастады.